Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін 6 сыныпта қазақ әдебиеті сабағы. Туған жерім аялы алтын бесігім бөлімі бойынша алып ертұңғаны жоқтау тақырыбын қарастырамыз. Сабақтың тақырыбы алып ертұңғаны жоқтау. Алып ертұңға деген кім? Соған назар аударып, бүгінгі сабақта мән береміз. Бұл сабақта жететін мақсатымыз шығармадағы кейіпкерлер қарым-қатынасын отбасылық құндылық тұрғысынан талдап, әдеби эссе жазу. Ежелден келіп жеткен бұл дастанның басты кейіпкері алып ертұңға. Құрметті оқушым, өткен сабақта таныс болғандай, алып ертұңға кім? Ол туған елін сыртқы жаулардан қорғаған, тұран елін басқарған көсем, батыр адам болған. Алып ертұңға біздің заманымызға дейінгі 6-7 ғасырларда өмір сүрген. Сол заманда түркі халқы Енесей мен Ертіс және Дунай өзендерінің бойларын, Ауғанстан мен Сирия, Түркия жерлерін мекендеген. Енді балалар қазір қалам аламыз да дәптерімізге алып ертұңға деп жазып, соған кластер құрастырамыз. Ол кім? Тапсырманы орындап болсаңдар, алып ертұңға кім деген тақырыптағы кластерде тұран елінің билеушісі, аты аңызға айналған тарихи тұлға, ержүрек батыр адам болған, сақтар әскерінің қолбасшысы деген сөздер сәйкес келер еді. Өте жақсы. Құрметті оқушым, біз негізгі бүгінгі тақырыбымызды ашып алу үшін алып ертұңға жырындағы алып ертұңғаны жоқтау бөліміне тоқталамыз. Ол үшін оқулықтың 19 бетін ашып, алып ертұңғаны жоқтау тақырыбын дастаннан үзіндіні оқи бастаймыз. Шеңгелін ажал салды ма, ертұңғаны алды ма, сұм дүние артта қалды ма, қайғылы жүрек жыртылды-ау. Сұм ажал бүгін жылатты, құрығын салып құлатты, бектердің бегін сұлатты, қыршында ғұмыр қырқылды-ау. Өмірдің күні зырлайды, адамның күшін ұрлайды, ғұмырда мәңгі тұрмайды, құтылмас ешкім ажалдан. Тәңірім торын құрғанда, тұтылмай адам тұрған ба? Тертілер алып шыңдар да, тағдырдың оғы қадалған. Ажалмен тәңірім сынаған, тұралар қарсы кім оған? Құздар да одан құлаған, құтылып ешкім кетпедің. Аш арландай аларып, қадалғаннан қан алып, нұрлы жүздер қабарып, тұр қайғыға қамалып. Жауға шабар бектерім, ерлікті қаза сынады, бектерім жасын бұлады, бөрідей ұлып жылады, жоқтады жыртып жағасын. Көңілімді қайғы жандырды, жазылмас жара қалдырды, кешегі күнге зар қылды, кеткенді қайдан табасың? Жалғанның туып заманы, жауыздар қаптап барады, ашылды сұмның араны, сиреді қайран бектерім. Біліктілер қалмады, заман оны жалмады, сүрінді бектің тарланы, салды жанға жараны. Ажал жұтып ағаны, жауыз жайлап барады, жақсының өшіп жанары, дүние азып барады. Енді балалар, осы тақырыпқа байланысты 4-ші тапсырмаға кезек берейік. Сұрақтарға жауап беріңдер. Жыр шумақтардың негізгі идеясы неде, соны анықтаймыз. Көңілімді қайғы жандырды, жазылмас жара қалдырды, кешегі күнге зар қылып, кеткенді қайдан табасың? Жоқтау жыры қазақ әдебиетінің халық ауыз әдебиеті шығармалары бөлімінде кездеседі. Ендеше осы шумақтың негізгі идеясы неде? Ойланайық. Оқушым, есте сақтаңыз. Алып ертұңғаны жоқтау тақырыбына байланысты алып деген сөз, ол сақтар мен ғұндар заманында ел қорғаған батырлардың мәртебелі, ол күшті, батыр, есімі қаһарман, ержүрек деген мағынаны білдіреді. Ал жоқтау деген сөз,
Бұл дауыс қылу деп аталады. Қазақ халқының әдет-ғұрпында адам қайтыс болған күннен бастап, оның жылы өтіп асы берілгенше жоқтау айтылады. Жоқтау жанашыр жақын адамға не белгілі рубасы өлгенде соған арналып айтылатын жыр. Алып ер тұңға дастанының негізгі идеясы неде? Бұл тұран елін сыртқы жаулардан қорғау, түркі жұртын ішкі ынтымақ бірлікке үндеу, туған жердің абырой-даңқын арттыра түсу. Осы идеяларға басты назар аударамыз. Зейін қойып тыңдаңыздар. Алып ер тұңға тарихта аты қалған арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, айлалы күшті, айтса сөзі өткір, соғысса аса батырлығымен көзге түскен алып тұлға болған. Ол соғыста қайтыс болғанда артында қалған тұран елі қатты қайғырып жоқтау шығарған. Сол жоқтаулар ауыздан ауызға тарап, 11 ғасырда түркі ғалымы Махмұд Қашқаридың Диуани лұғат ат-түрік еңбегінде жазылып, біздің заманымызға жеткен. Екінші тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Алып ер тұңға қай кезде, қай ғасырда өмір сүрген? Алып ер тұңға қандай елді басқарған? Махмұд Қашқаридың қай еңбегінде алып ер тұңғаны жоқтау жазылған? Дастанда алып ер тұңға қалың қол бастаған батыр ғана емес, сонымен бірге көреген көсем, білімді жан, ақылды ел ағасы, елге тұтқа болған қаһарман ретінде бейнеленеді. Білімі даңқы ұлы көптің сарасы, білімді ойлы әрі халық ағасы, зерек дана көңілі сара сері еді, жұтты жалған елге тұтқа ереді, деп жоқтау айтқан. Құрметті оқушы, ойлан талда кезеңіне аяқ бастық. Бұнда сіздерге сұрақтар берілген. Сол сұрақтарға асықпай жауап іздеңіздер. Бірінші сұрақ. Сіздерді тамсандырған өлең жолдары болды ма? Екінші сұрақ. Жыр жоқтауда адамның қандай сезімі бейнеленген? Үшінші сұрақ. Алғашқы 6 жолдағы іс-әрекетке анықтама беріп, ондағы ойды түсіндіріңіз. Риторикалық сұрақты пайдаланудағы мақсаты неде? Төртінші сұрақ. Өлең жолдарындағы халықты өкінішке душар ететін мәселені анықтаңыз. Оған түсініктеме беріңіз. Бесінші тапсырма сұрақ. Өлең жолдарынан адам бейнесіне тағар сынын анықтаңыз. Өз пікіріңізді білдіріңіз. Алтыншы сұрақ. Жырда заман мәселесі, яғни заманда болатын проблемасы қалай көрініс тапқан? Осы сұрақтарға жауаптарды баяндап бересіздер. Жауаптар даярлайсыздар. Бүгінгі өткен сабағымызға кері байланыс жасайық. Бүгінгі сабақта не білдім, не үйрендім? Қиындықтар болды, оны жеңе білдім. Түсінбедім, үйренбедім. Бүгінгі өткен алып ер тұңғаны жоқтау сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар балалар.